жаңа тасбақа жасау және тік төртбұрыш салуды бастау үшін питон бағдарламасының бірнеше код жолын жазайық дейді және мына жерде код берілген екен олай болса бізде осы кодты өзіміздің эдиторда теріп көрек. не дейді мынаның барлығын мен кішкене кішірейтейін және жанымызда тұрсын біздің бірінші импорт тортл деп жазған екен және бұл не істейді бұл Turtle деп аталатын модульді пайдалануға мүмкіндік береді деген екен одан соң Window Turtle Screen дейді олай болса оны жазайық Window. тағайындау Turtle. және Screen. Screen. одан соң бізде Alex, Turtle. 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 алекс форвард елу алекс левт тоқсан және алекс форвард отыз деген екен және виндоу мейн уп және осы бағдарламаны қосқанда бізде мынандай терезе ашылады дейді иә терезе ашылды және ол қалай жұмыс істеді оны түсіну үшін бізге төмендегі мына берілген ақпаратты оқиық бұл жерде бірінші жол питонға тортл деп аталатын модульді жүкте деп айтады бұл модуль бізге пайдалануға болатын екі жаңа дерек береді дейді оның біріншісі toрtl дерек және екіншісі скрин дерек ал тортл нүкте нүктелік белгісі бұл Turtle модулінде анықталған Turtle түрі дегенді білдіреді дейді яғни мынау осы Turtle модуліндегі Turtle деп анықталған функцияны методты әдісті қолдануға мүмкіндік береді және сіздерге кішкене түсініксіздеу болып тұрса шамалы ары қарай қарай беріңіздер мен сіздерге қазір барлығын түсіндіремін және сондай ақ болашақ сабақтарда көріп тұрғандарыңыздай 17 жетінші 18-19 сабақтарда класстар мен объектілер және объектіге бағытталған программалау осыларды көретін боламыз сол жерде онысының барлығы одан сайын түсініктірек болады а, одан кейін оқып жалғастырайық содан кейін біз скрин деп аталатын нәрсені жасаймыз және ашамыз дейді біз оны window деп аталғанды жөн көреміз біз оны айнымалы windowға тағайындаймыз дейді яғни window тағы да төрт модуліндегі скрин деп аталынатын әдісті пайдаланып отырмыз әрбір терезеде канбас бар яғни кенеп бар біз Ө, бұл канвас бізге ә, осы терезе ішінде сурет салуға мүмкіндік беретін аймақ депті үшінші жолда таспаққа жасаймыз және оны Алекс айнымалысына тағайындаймыз депті та. яғни Алекс бұл айнымалы осыған тағайындау жасаймыз тортл модуліндегі тортл деп аталынатын әдісті пайдаланып таспахаға қазір қол жеткізіп отырмыз одан кейін Ә, жазған екен осы алғашқы үш код жолы бастапқы керекті нәрселерді реттейді және тасбаха біздің кенепке сурет салуға дайын дейді 5 жетінші жолдарда алекс объектісін яғни объектіні жылжытуға және бұруға нұсқаймыз біз мұны Алекс әдістерін шақыру арқылы жасаймыз бұл жағдайда әдістер барлық тасбахалар қалай жауап беру керектігін білетін нұсқаулар депті яғни біз тертлдың ішіндегі модуліндегі тертл деп аталатын типке қол жеткіздік түрге қол жеткіздік және сол жердегі forward left деген әдістерді пайдалану арқылы біз осы жерде енді Алекс тасбақасына әртүрлі қимыл іс әрекеттерді жасауға мүмкіндік беріп отырмыз соңғы жолда рөл атқарады window айнымалысы жоғарыда көрсетілген терезеге сілтеме жасайды ә, яғни мынау сол жерде main loop әдісін шақырған кезде яғни әдіс дегеніміз ол функция әдіс екеуі осылай бір бірімен қазір ауыстырып қолдансақ болады кітаптың келесі бөлшек бөлімдерінде осының не айырмашылығы бар екені түсіндіріледі мейн луп әдісін шақырған кезде ол оқиғаларды күтетін күйге кіреді мысалы перненің басылуы немесе тінтурдің қозғалысы және басылуы maiн арқасында осы терезе бізде ашық тұрады және пайдаланушы терезені жапқанға дейін бізде бағдарлама қосылып тұрады дейді және мына жерде жазған екен объектінің әртүрлі әдістері болуы мүмкін ол орындай алатын нәрселер дейді және оның атрибуттары болуы мүмкін кейде оны properties деп атап жатады мысалы әрбір таспағаның колор түс атрибуты бар егер біз alix нүкте color және де red әдісін шақыру керек шақыратын болсақ онда Алекс бізге қызыл сурет салады дейді яғни мына жерге бірден қазір жазып тексерсек болады Alex. одан соң бізге color яғни color мына жерде red деп қызыл деген мағынаны беретін болсақ және бағдарламамызды қайтадан іске қосатын болсақ ол бізге қызыл түске боянды яғни бұл жерде әрбір объектінің өзінің әдістерді тағы қосымша болуы мүмкін деп жазыған екен тасбаханың түсі қаламның ені яғни мынаның ені сондай ақ тасбахадағы терезенің орны қай жерде орналасқаны қай жаққа қарай жылжитыны қай жаққа қарап тұратыны бұның барлығы осы ағымдағы біздің программаның объектінің күйі деп айтсақ болады дейді сол сияқты window объектісінің терезе түсіде және тақырып жолындағы кейбір мәтін мына жердегі мәтіндер және экранның өлшемі бұның барлығы тағы да осы әдістермен басқара аламыз бұның барлығы window объектісінің күйінің бөлігі болып табылады дейді Turtle және window объектілерін өзгертуге мүмкіндік беретін көптеген әдістер бар біз әзірге оның бір екеуін ғана қарастырамыз сондай ақ біз төменде бағдарламада тағы да қосымша мына жерде бір екі код жазылған екен және оған анықтама беріліпті олай болса түсінемін бұның барлығы кішкене сізді қазір шадасып тұр шатастырып тұр және кішкене қиын болуы мүмкін олай болса біз былай жасаймыз мына жерде sample spy деген құжатты әзірге қалдырамыз және мен сіздерге алдыңғы сабақта айтқандай біз жаңа файл жасаймыз мысалы new файл және осы жерге өзіміздің кодымызды жазамыз мысалы бір функция жазайық ол функция дәреже деп атай салайық дәреже және ол бізге екі параметр қабылдайды дейік X және Y. қос нүктені қоямыз төмен жағына біз өзіміздің кодымызды жазамыз Return. одан соң бұл бізге дәреже болғандықтан x тың y дәрежесін қайтаратын код болады яғни қараңыз мысалы Print. дәреже төрттің екі дәрежесі үш дәрежесі 4 төрттің үш дәрежесі олай болса басып шығарып көрейік бұны бізге жұмыс төріне сақтау керек бізде бұны біз қазір дәреже деп сақтап қоямыз бұл файлдың аты дәреже болады sейe міне дәреже файлы пайда болды енді осы бағдарламаны іске қосамыз және 4-тің үш дәрежесі бізге 64 төртті берді енді былай жасайық біз тағы да бір мына жерде файл жасайық New файл бұны сақтайық мысалы бұның атын тест деп қояйын мен жай тест sейвe және тестке код жазамыз осы жерде мысалы мен былай жасайын импорт дәрежені жүктеп алайын яғни жаңа өзім жазған модульді жүктеп аламын ол себебі олар екеуі бір папкада тұр жұмыс үстелінде тұр сондықтан ол бізге қазір жүктеуге мүмкіндік береді және сол жердегі мысалы мен былай жасайын мына принтті алып тастайын яғни бұл тұра берсін бұны біз коммент деп тастайық яғни бұны біз қазір комментке алып тастаймыз және тестқа келіп мынаны сақтаймыз және тестқа келіп мысалы біз осы дәрежені импорт жасадық және принт дәре же бізде дәрежеде қандай код бар бізде дәрежеде дәреже деп аталатын функция бар және екінің мысалы үш дәрежесін көрейік міне сегіз деген мағына берді және бізде қосымша мына жерде тағы да файлдар пайда болды біз оған әзірге назар аудармаймыз қараңыздар бұл жерде мен қалай жұмыс жасады да. мысалы бұл өзім бір модуль жаздым мен былайша айтқанда бір файлды жаздым бір функцияны жазып қойдым оған дәреже деген ат бердім және тест деп аталынатын басқа файлда мен оны жүктеп алдым осы дәрежені осы файлға енгіздім және осы жерде print функциясының арқасында дәрежеге дәреженің ішіндегі дәреже деп аталынатын модульдің ішіндегі дәреже функциясына яғни дәреженің ішіндегі дәреже функциясына мен қол жеткіздім нүкте арқылы және ол жерге екі аргументті бердім бұларды кейде параметр деп айтады, яғни ол жерде екі параметрді қабылдайды және бұл жерде біздің екі және үш сандары берілген аргументтер мысалы мен бұны ә, тағы да өзгертуім мүмкін бестің мысалы үш дәрежесі қанша болады бізде жүз жиырма бес болу керек олай болса тағы да өшіріп қайта іске қосып көреміз иә тағы да жүз жиырма бесті алдық сол сияқты бізде samplлes деп аталынатын жаңа файл жазып жатқан кезде біз питонмен келетін торtl деп аталыатын үлкен модульді файлды қазір жүктедік және сол жердегі тортлдың ішінде мысалы дәреже сияқты бір функция жазылған ол екі функция мысалы жазылған ол екі функция мысалы скрин және торtle ә, сол екі жазылған функцияға әдіске біз қазір қол жеткіземіз нүкте арқылы мына жердегідей біз қол жеткізіп отырмыз және оларды айнымалыларға тағайындадық яғни window айнымалысы және Alex айнымалысы turtle-дың яғни таспаханың ішіндегі төрт әдісі бұл бізге тасбақа жасауға мүмкіндік береді біз оны Alex деп атадық тасбақаның атын alex деп қойдық ал терезенің атын скриннің атын біз window деп қойдық бізге түсінікті болу үшін window деп қойдық және осы window терезе ашық тұрып жабылмау үшін біз осы main loop деген әдісті пайдаландық сөйтіп терезені ашып қойдық яғни біз бұны іске қосқан кезде бізде терезе ашылып және біз оны жапқанша терезе бізде пайда болып тұрады ә, түсінемін бұлардың барлығы осы питонмен бірге келетін енгізілген функциялар кодтар осындай үйрену үшін алғашқы оқырмандар үшін арнайы жасақталған модульдер және сол жерде Алекс тасбақа айнымалысына мысалы біз тағы да color деп аталынатын ол жерде тағы да функциялар бар мынандай жазылған сол жерге біз ред деп жазатын болсақ ол біздің таспахамыздың түсін қызылға бояйды және алексті алға елу қадам жылжытамыз одан кейін 90 градусқа жоғары бұрамыз яғни лефт солға 90 градусқа бұрыл дейміз және 30 тағы да жылжы дейміз яғни мен мынаны іске қосатын болсам міне алекстің түзі бізде қызыл түсі ол алға қарай елу қадам жасайды содан соң 90 градусқа бұрылады және 30 градус алға жылжиды мына жерде мысалы мен 300 деп өзгертетін болсам мәнін және сақтап осы бағдарламаны қайта іске қосатын болсам бізде Алекс қазір 300 қадам алға жасағанын көресіздер яғни бұл жерде біз tертл деп аталынатын модульді пайдаланып отырмыз енді төмен қарай түсеміз және мына жерде тағы да қосымша мағылыма, ә, кодтар берілген екен мысалы не істелген бұл жерде қарасаңыздар терезенің түсі өзгертілген екен яғни window сол жерде background color яғни bg color деп қысқартылған background color бізде мысалы light green light, screen, light green алынған екен мағынасы яғни жұмсақ жасыл түс біз бұл жерде мысалы басқа түсті де таңдасақ болады немесе осыны бірінші көрейік Light Green, одан кейін window title яғни қараңыздар терезенің тайтлы бізде қазір бұл қарапайым Python Turtle Graphics деп тұр біз оны өзгертуге болады window Title терезенің титулы сәлем тест және мен осы бағдарламаны қайта іске қосатын болсам бізде терезенің арты жасыл түске боянды және тақырыбық сәлем тест деп өзгертілді енді тағы да бізге бұл жерде екінші тасбақаны алғанын көреміз яғни Алекс бізде бар олай болса біз енді тестті енгіземіз тест тертл және сол жердегі тертл түрін аламыз яғни Turtle деп аталатын типті аламыз оны тестке тағайындаймыз және тесттің түсін біз енді алеxті қызыл қылдық ал тесттің түсін қазір біз көк қыламыз test color blue одан соң тест пен сайз яғни оның жазатын қаламының түсі біз айтамыз ол мысалы үшке тең бұл жүрде біз intеge береміз одан соң осы бағдарламаны қайта қосамыз енді alexты мен кішкене аң жүретін қолып жасайын Сонда яғни, біз біз тестті жылжытуымыз керек яғни тесті бізде қозғалу керек олай болса бұлай жазайық test, forward, елу қадам жаса дейміз Тес одан соң солға 120 жиырма градусқа бұрыл одан соң тағы да елу қадам жаса бағдарламаны қосамыз міне көріп отырғандарыңыздай бізде тест жоғар жағында жазылғандықтан тест тасбахасы елу қадам алға жасады одан соң 120 градус бұрылып тағы да елу қадам алға жасады ал алекс болса бізде қызыл түспен жазылды және ол екінші болып іске қосылды Олдан да қадам алға жасап 90 градусқа бұрылып одан соң 30 қадам алға қарай жасады бұның барлығы осы тертл деп аталатын модульдің бізге беретін мүмкіндігі олай болса ары қарай танысуды да жалғастырамыз инстанциялар Таспаханың үйірі немесе табыны және тасбақаның бір данасы бағдарламада көптеген әртүрлі бүтін сандар болуы мүмкін сияқты бізде де көптеген тасбақалар болуы мүмкін олардың әр қайсы жеке инстанция деп аталынады депті де. яғни әр тасбақа жеке жеке біз мына жерде мысалы алексті жүктеп алдық ол бір тасбақа Тес екінші тасбақа сол сияқты мысалы пит деген тағы бір тасбақа жасасақ болады сол сияқты таспаханың шексіз сандарын жасап алуға мүмкіндік береді бізге яғни ә, бүтін сандар қаншалықты көп болса бір екі үш төрт деген сияқты оның саны шексіз сол сияқты бізде таспаханың мыңдаған миллиондаған данасын инстанциясын жасауға әбден болады төмен жағында код терілген екен және осы кодты мен қазір былай жасайын көшіріп алайын немесе әрқайсысын теріп түсінуге тырысайық Тесті бұл жерде алдық тест бізде бар тесттің түсі blue болды оны біз hot pinkке өзгертеміз яғни қызғылт түске және оның Pen Size біз үш үште қалдырайық тесттің қимылдарын кішкене мына жерден көшіріп ала салайын білесіздер ме мына кодтың барлығын қазір мен көшіріп жүктеп ала салайын және оны түсіну мүлдем қиын болмайды себебі біз барлығымен қазір танысып жатырмыз және бұл бағдарламаны іске қосатын болсам міне импорт тертл тертлды жүктеп алдық window терезені жасады. одан соң оған түс бердік және бізде тест пен alx екі тасбақа болғандықтан оған тайтл бердік және тестке түс бердік сондай ақ Алекс деген тасбақа жасадық және олардың әрқайсысына белгілі бір бағытта қимылдаңдар деп тапсырма беріп отырмыз сондай ақ window main Loop бұл бізде терезені ашып тұруға мүмкіндік береді олай болса мына терезені жабамын және мына бағдарламаны іске қосамын яғни міне бірінші бұл бізде Hot pink бұл тест тасбақасының қимыл іс әрекеті одан соң қара түсте бізде сурет салған бұл Алекс болды Алекс яғни елу қадам алға жасады 90 градус бұрылды одан соң тағы елу қадам одан соң 90 градусқа бұрылып тағы елу қадам одан соң солға бұрылып елу қадам жасады және ең соңында 90 градусқа бұрылып өзінің соңғы орнында тұрды бұның барлығы осы тертл деп аталынатын модульді пайдаланудың мысалы және біз болашақ сабақтарда класстарды объектілерді қарастырған кезде оған толығырақ келеміз бұл бізге алдағы сабақтарды үйренуге осы алекс және тест деп аталатын көптеген операциялар жасауға және бағдарламалауды үйренуге, үйренуге көмектеседі